Assalomu alaykum. Rahmat. Odakka kremol жүрген алып тастайсың. Оны кірде өздері маған жалғыз жүрген. Мен арышан барасам өзім қол демей жүр. Талай рет айттым бір сәт. Аға кешіктер, ұят қой мынау ғой. Мен кейін деп жүрмін. Салам алейкум. Салам алейкум. Сол жаққан тастайсақ керек. Салам алейкум. Тағайдан Қоразбай өкіліп жүрген шығар өздеріне. Несін білем маған. Мен мынау феодализм мен капитализм өткен сияқты заслуженный артистігін алған жоқпын ғой. Бірден маған народы бере сал. Мен өкілудің қажеті жоқ маған. Маған бойды өкілуге. Атың кім? Көбей. Автокөліктеріңіз. Қазір көбейік, батыр. Жазамыз. Жазатын жер жоқ қой Болады бір жерін жаза берген. Кейін мәжбүр болдым мен. Рахмет. Сабыржанның бизнесі. Бір ара. Көбейіп жатыр. Көбейіп жатыр. Саған жаппасаңыз да, бәріңіз түрегеліп тұрсаңыздар. Біз шақырдың, біз сырғалымды сүйердік. Түрегел мені тосып тұрсаңыздар. Басында айтатын сөздеріміз осы ма? Кім шығып айтады? Жоқ, айтқанда бас жағында композитор, біз сырғалым деген ән орындаймыз, квартеттен. Сырттан шығып сырғалым әнін орындаймыз. Фонда ма? Фонда айтамыз. Фонда айта берсін, бұлар өздері тұрып кете берсін де онда бұлай. Мейлі, онда оны жақпай қойыңыз. Жауап аш. Оны бірақ микрофонда кеп берсін, тез арада екі. Микрофонда кеп береді. Паға шығып кеткен соң қыз шығады. Біз айтып. Я сізбе қайта микрофонда қалды, сізбе. Не, жаңа қатты ма шілей? Бұның дауыс детский қойып. Кәні? Иә.
Vermiş mi? Domaramda vermiş mi? Yok, hoş geldin. Tömenci veriniz. Osman çıkan. Dağız. Haydi ben tartıp duramam. Dağısında yama. Katтай hala. İyi. Bunu sen özünü cinşke болып тұрма, жуан болып тұрма? Cinşke. Мына шли cinşke ма? Онда бастайық. Aynalayın yıldızsın, aman yüzün görmesin, Aladanlar şırılda buğaşmalı durmuşsun. Kanatımda kirdimde, kıyanda başkürdümde, Çekimde gönlümde, anamda sürdümde. Ha, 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 ha. Atlam arabalarının dağdırıp kanalarının anam bizi barsam dayansa ben geçemem. Katтай. Bir aşılmay kalan, yüzüm kalan, nimet olmalar beni sızmalanlar. Ne yapacaksan? Dayında olur. Сырғасының сыңғыры, күлкісінің күлгірі, жүріп қытықтаған сырғалы қыздар атынан сол сыңғырды әнмен әліп деп, өнермен өрнектеген сазгер әнші Алтынбек Оразбаев ағамыздың сырғалы кешінде сіздерге сұрғын үнде тұнық сәлем жолдаймын. Дәмін білмеседі, сезімі қылдан нәзік сазгер әнші, сіздермен сырғалым деп тілдеседі. Ерекше жауыңызда ел бүрігін, сылғырлап әзіліңдай мен керемін, деп сазгер назданатын мәз болатын, арғысын күміс күлгі жеңгелерім. Яратқан Құдай өзі данадарын, ұлыда
аналарым. Міне бүгін сөзге тиек, көңілге қуат болған бірнеше тамаша әндердің авторы, әнші, сазгер, Қазақстан Республикасының халық әртісі және Қырғызстан Республикасына еңбегі сіңген әртіс Алтынбек Қоразбаев шақырамыз. Ағайын туғанармысың, қарттарым түгел бармысың, қиянан қолын созатын, сендерсің қиял қарлышың. Елімнің болса қарты бар, ақбасы таудай дәрпі бар, үлкенді тыңдап құрметтеу, қазақтың атта салты бар, қазақтың атта салты бар. Болсынша аман атамыз, болсынша аман апамыз, жүретін жақсы ниетпен, болсынша қабыл батаңы. Армысың асыл ағалар, ағалар жарқын жағалар, сендердей асыл болмаса, біздерде кімдер бағалар. Армысың ерке жеңгейлер, жеңгейлер ретке өңдерер, береке байлық дастархан, сендерге кім бар теңгелер, сендерге кім бар теңгелер. Армысың құрбы құрдастар, ағасы сырлы сырластар, сендердей серіп болмас оу, тамаша тойды кім бастар. Артына сандалып жоңай емес, қап-қара боп күнге күйіп өткен кісетін. Әлгі Құсайын атамның қасына келіп дейді аяңдап. Құсекеу, айналайын Құсеке, мына айырпалан соны алыстан ұшып келді. Сен жаңа бірдеме деп сөйлесіп жаттың. Мына түбі түскір соғыс біте ма, бітпей ма? Менің жексен құлмен қосшы солар жол жөнекей көріп па деп айтты дейді. Құсайын атам өте ақылды кісі еді. Иә Қали айналайын жеңеше, көріпті сенің балаларыңды. Аман есен келе жатыр екен деп айтты дейді. Қали әжемнің қуанышында шек жоқ, малының артынан кетіп баратыр дейді. Айттым ғой, менің балаларым тірі, менің балаларым тірі деп. Егер де Құсайын атам ақылды болмай ақымақ болып, ей жөндеген бір сенің балаларың баяғыда соғыс өліп қалмап па еді, қара қағаз алмап па едің, басыңды ауыртпай әрмен жүріс десе, апам өлген үстіне тағы бір өлер еді, сенің балаларың тірі деп айтты. Қазіргі тыңдайтындарыңыз сол қара кемпір. Құртмайыңды сақтап қойдым, бір тойың болады ау деп осы
жақта ірімшік құртмайыңды сақтап жүрмін бір тойың болады ау деп осы жақта қызыл сайқырат қырат белесі көк белесте қос боздақтың елесі көп білемін өлім бар ғой өле алмаймын өйткені мал мүлкіңнің егесі жоқ білемін өлім бар ғой өле алмаймын өйткені мал мүлкіңнің егесі жоқ Қошығымен қарақтарым малыңды алсаңшы кеп санап бәрін анаңды жындатаған болағайын әкетер көзім жұмсам талап бәрін анаңды жындатаған мынағайын әкетер көзім жұмсам талап бәрін қара шаш аппақ бүгін қырау болды ау дүние шектің жоқ сұрау болды әр күнім той қарнаған малың бағып әр түнім мағыл тегіл жылау болды әр күнім той қарнаған малың бағып әр түнім мағыл тегіл жылау болды жоқ шиырлайма егер де мәңгілікке көзім жұмсам осы өз топырағыңда бұйырмайма егер де мәңгілікке көзім жұмсам осы өз топырағыңда бұйырмайма дүние мұнша неге қоңырлайды-ау торлап бір алғанада қоңырбайды-ау қос қозым неге келіп сағындырған атасы аспараға шомылмайды қос қозым неге келіп сағындырған атасы аспараға шомылмайды қайда терлеп ішер қызыл шайды-ау телемес көздің жасын жүзім шайды жексен құл қосшығым кеп қалды ма аралап қайтайыншы қызыл сайды жексен құл қосшығым кеп қалды ма аралап қайтайыншы қызыл сайды Көп рахмет. Менің тілегім ешқашан аспаннан қара бұлт төнбесін, жас сәбилеріміз ұйқысынан мылтықтың дауысынан оянбасын, аналарымыз еш уақытта да көзіне жас алмасын. Егер де біздің мына Қазақстанның газет журналдарын теледидарынан көре қалсаңыздар, осыдан 2 жыл бұрын өзімнің туған ауылым Қызылсай ауылының маңына Ұлы Жібек жолы мына Ташкент Алматы жолының бойына 7 метрлік мәрмер тастан қара кемпір деген символикалық атпен бүткіл қазақ аналарына арнап 7 метрлік мәрмер тастан ескерткіш орнатқан болатынмын өз есебімнен әрине. Жолдарыңыз түсіп Алматыға қарай бара қалсаңыздар, сол ескерткіштің түбіне тұрып, сәл бастарыңызды иіп өтсеңіздер, апамның әруағы риза болатын шығар. Ал енді құрметті ағайындар, мынау ұлы соғыстың біткеніне 51 жылдай уақыт болыпты. Дегенменен соғыстардағы әлі біздің денемізден, сүйегімізден таңба басқанда кете қойған жоқ. Еш уақытта да соғыс болмасын. Концертімізді әрі қарай жалғастырайық, құрметті ағайындар. Бірде бір қария
сонау түкпір бөлмеде ұйықтап жатқан екен дейді. Жасы сол 70-80 асып кеткен, құлағы жөнді естімейді. Бір уақытта кішкентай бір 5-6 жасар немересі жүгіріп келіпті дейді. Ата бір көш кетіп баратыр. Көштің алдында бір сары бәйбіше көзді бастап, сән салтанат құрып бара жатыр дейді. Қария жайлап көзін ашып, қарағым ая, мендей бұғанша талай көш көрерсің, талай сән салтанат құрарсың деп қайтадан ұйықтай берген екен дейді. Бір уақытта әлгі кішкентай нәресте тағы да жүгіріп келеді. Ата бір көш кетіп баратыр. Көштің алдында бір жас жігіт сауыттарын салдырлатып, домбырларын гүмбірлетіп ән айтып бара жатыр дейді. Қария тағы да көзін ашып, қарағым ая, сен де сондай жігіт боларсың, сен де солай көш бастарсың деп қайтадан ұйықтай берген екен дейді. Тағы бір уақытта жаңағы нәресте жүгіріп келеді. Ата бір көш кетіп баратыр. Көштің алдында әдемі бір сылқым қыз ән айтып кетіп бара жатыр десе, қария орнынан тұрған екен дейді. Ендеше барып көрейікші деп. Сол айтпақшы, құрметті ағайындар, шіле ойлай бермеңіздер. Осы Қоразбаевты тыңдаған сайын қай-қайдағы жай-жайдағы бір қайғылы, мұңлы, азалы, бір сағынышты ғана әндері бар екен деп, енді сіздер бүгінгі бағдарламада басқа да көптеген әндер тыңдайсыздар. Қазір сіздердің назарларыңызға осы ортада отырған мына әдемі қарындастарымызға, әдемі айдай сұлу болған қарындастарымызға, сонау сырғалым, шашбаулым, ақмоншақты аруым сияқты өлеңдердің жинағы айдай сұлу аруым. Сырғалым деп жырладым, қиыла кеп тыңдадым, айдай сұлу арым, бір өзіңсің гүлбағым, ақмоншақ деп ән салдым, алтын таңды қарсы алдым, айдай сұлу арым, тәтті өніңе тамсандым. Ой, көзіңде сүзіп-ай, қолда маржан жүзік-ай, саусақтарың майысып, шай құйғанның қазақ-ай. Көзіңде сүзіп-ай, қолда маржан жүзік-ай, қысқағанда ғұмырдың өзіңе маған қазақ-ай. Қара кемпір, қара шал, қара бала галереясы өмірдің өз тудырған проблемаларының жиынтығы. Адамды тура жолдан оздыратын да, азғыратын да арақ атты әзәзіл. Осы арақтың кесірінен қаншама сәбилеріміз жетім қалып, аналарымыз жесір қалып жатыр. Осы проблемаға арнап Ұлықбек Есдәулетов ағамыз поэма жазған болатын. Қазіргі тыңдайтын әндеріміз Ұлықбек Есдәулетовтың сөзіне жазылған Алтынбек Қоразбаевтың әні «Қара тума». Орындайтын Алматыдағы эстрада колледжінің студенті
Алма Аманжолова, қарсы алыңыздар. Аттаған жанды қақпағай, қақпағын қылар жұлқылап. Апшысын жердің қуры баранын аспанын ашқандай. Ақ бұлттан қылшық суырып, алапат күшпен шашқандай. Мұнай жансыз сықылды, күртікке кеткен көміліп, мұржадан шыққан түтінді, жатырма жалмай жеріліп, түтектен түкте көрінбес, үйшікте жатыр ит боғып, үйдегі бала көзілмес, көңілін көп ой күптігіп. Төсектен қолы салбырап, құрылдап жатыр әкесі. Жабақ мұрты жалбырап, бораннан келген бет осы. Келді де міне жығылды арсыда күрсай кимшең. Сақалын қойған құрудай, сықпытсыз көрсең түрінсең. Түнеріп қыртыс қабағы, жөтеліп қояр әреді. Төсектен жерге тамады, етіктің лас қареріп. Түймеден түк жоқ тоңдағы, шалбардың анау жыртығы. Әйелі қайтыс болғалай, ішіп жүрміне күн-түні. Ішуге сылтау табылар, ішемін дейді күйіктен. Қызып абайтар әні бар, өмір әйнеткен сүйіктен. Баланың жайын ескалап, көршілер күнде келіп тұр. Жылытып үйін пеш жағып, уақытылы тамақ беріп жүр. Басқалар жуып, киімін күтімін алған баланың. Еденін сүрді бүйінін, қарасып қояр сабағын. Қаршадай болған жетімбек, өзегім өртерін аламын. Шөлдейді шерлік көгерек, мейіріміне ананың. Әкесі болса күнде мас, қалғалы қашам жұмыстан, ақылды ешбір тыңдамас. Достармен түгел ұрысқан, қызы бар кейде сорлым деп, құшақта болын жырайды, алақты енді қойдым деп, төсекке барып құлайдай. Әкесін сонда бас салып, кемсеңдеп ернін тістелеп, көзінен ыстық жас тамып, жалынар папау ішпедеп. Тәзесін құшып диванда, бір кезде баламыз қыды. Білмейтін сынды тұрмалдай, тағдырдың әші тұздығы. Далада көшіні қармен көмедай, түсінде бала қаладай, зырлатып кәнки тебеді. Интернат айдын жап-жарық, көп адам бұл жүр ішінде. Анасы бұған таңғалып, қарап тұр екен түсінде. Жанары қандай жанары, мейірім тұрған шүпілдеп, баласын келіп сүйеді. Бармын ғой жаным шүкір деп, бетіне бетін тақаптым, балайтар енді кетпе деп. Сабақтан кешейік апсын, өзіне қалдым өкпелеп, кетемін бол деп қошаман, анасы қайып жоғалды. Кетпеші мамау бес ағам, кемсең деп бала оянды. Жуыпты бетін көз жасы, ойында ана елесі, зеңіпті басы болмашы, тоңазып қаптай денесі. Әзірде басып өксіген әйнектен тысқа қарады. Аспанда нұрсыз өлі күн еңкейіп түсіп барады. Бәсенде боран тынысы
борайды жерді бауырлап, әкесі тұрды тырысып, қабақтай басын ауырлап. Естілді сырттан ысқырық, отыр бұл нақып жөнелмей, ойнап жүр бәрі көшеді, бұрқасымды да еленбей. Достарым жүр ғой далада, отырған шиде қамалып, кетем де бертең қалаға, айтайын да бір жаңалық. Киінбек еді отыр деп, әкесі тыйып тастады, салып қой пешке отын деп, қалтасын қармай бастады. Киім жоқ, тесік тиын жоқ, бір кезде болған әрине, үйде де ешбір бұйым жоқ, араққа салған бәрінде. Жарымның бүкіл киім-ай табылмас қазір біремге. Ойымда шөлмек күліп тұр ғашығындай боп ең қымбат. Шытына басы сынып тұр, шағады миы солқылдап. Қалтасын қайта сілкеді, қазына тауып алардай, көзімен үйді тінтеді. Сататын нәрсе таба алмай, сілеркей сарсам күйімен, шөліркей аңсап қимасын. Қолтықтай шықты үйінен, молының қара пимасын. Жабысы жолын кес-кестеп, көз жасы тарам-тарам боп, пимамды папау тастап кет, оқуға қалай барам деп. Залы жүзі ызғар боп, әкесі кетшей десе де, баласы пимам деп, бір кере шықты көшеге. Кеш кірген мезгіл әтештер шақырып жатты қорада. Табаның кетті қарып-қар, елейтін оны балама. Пимамды қалдыр папалап, баласы қалмай жүгірдай. Шарт етіп шойын шабалап, омбылап қарға жығылды. Қанғандай содан айызы, әкесі ұзап барады. Қанды қар болып ауызай, сонынан ола қалады. Артында ұлы қалады. Мұржадан шыққан түтіндай, жұтама жалмай желелеп. Бастырған мұртын сәндетіп, нар кеудетіп иықкен. Келеді біреу әндетіп, өмір айнеткен сүйіктен. Оралды сол бір кеткеннен, үйіне әке емделіп. Есікте құлып жоқ бенде, ашыт жүр жалғыз сенделіп. Есікке жеткей ентеліп, жинаған жандай бұл есін. Итқана келіп еркеліп, қарсы алды жалғыз есін. Қаңырап жатқан тұрағы, абдырап сасқан күйінде, барасап ұлын сұрайды көршінің кіріп үйіне. Күмілжіп көршіден саума, ұлымды ұлың қалада. Интернаттама ол сонда, жатыр ғой ауруханада. Науқас па қалай қай уақтан, айтады суық шалды деп, боранда білем көп жатқан. Ұлың сау түкте болған жоқ, жығылып жатқан жерінен балалар тауып алыпты. Жақында ғана барып ем, бері қарап беті қалыптай. Қорқатын түк жоқ бәрі де, ойдағыдай боп бітеді. Өзіңді күнде күтеді ай, қарамай жатып әліне. Бәрі де жақсы жазылар, үйіңнің міне кілтін ал. Жартылық пенен қазы бар, бойыңды азмыз жылтып ал. Атама ұрттап тағы мен, құрысын біттім шадалы. Ұлыма сыйлық алып берейін соны апарып. Таңертең келген үйіне, достарын көріп шаттанып. Шайдан соң буып түйіне, ұлына кетті аттанып.
танымайм әлде келдігін. Қарадығын қуарып келдің бе папау деп балам, жатқаның оның қуанып жанар айттай тек қана. Бармысың балам жанымай, соныңа назар салмастан, жылатып кеткен қарамай, әкеңді кешір ал жасқан. Қалайсың, жақсы болдың ба, естідім суық тиді деп, келдім ғой жер боп мен мұндай, кешір деп ұлын сүйдіге. Сонан соң сасып күйбеңдеп, суырып сәлем сауқатым, шығарды мынау үйден деп, әкелген асын ауқатын. Сыйлығы да бар әкеңнің, шыққанда өзің кисін деп, жап-жаңа пима әкелдім, аяғың тоңбай жүрсін деп, бұрқырап боран боразын, тоңбай сен енді сен әсте. Қарашы жаным, қарашай, тамаша пима емес пе? Жөтелден сонда қиналып, қолымен басып өкпені. Баласы енді пиманың қажеті маған жоқ деді. Не дейсің, не деп құлының бойынан қайрат әлкедей, ақ көрпесін ұлының үстінен жұлып алды әке. Қараса кеште баяғы пиманы сатып алып тұрған, үсіген екі аяғай кесілген екен балтырдан. Құрды әке қиналып, қолынан сусып жабылды, көмірдей қара пимаға, ақ қардай аппақ жамылғай. Сәл ғана тершіп шекес, баласы жатыр қалжырақ, еңіреген мен әкесі, босағанда жоқ ол бірақ, көзіне қалған мұң үйіп, есейген ойлы пішінді. Папа деп әрең жымайып, қойдың ба деді-ай үшуді. Әйнектен сәуле бөлшек боп, әкенің түсті басына, бұл әлде оның сол сәтте ағарып кеткен шашына. Ағарып кеткен шашына. Ғашықтың тілі, тілсіз тіл, көзбен көрде, ішпен біл деп айтқан Абай атамыздың ұлы сөзі ғасырлардан бері келе жатқан қағидаға негізделген. Сонау Қыз Жібек пен Төлеген, Қозы-Көрпеш пен Баян Сұлу, Қарахан мен Айша бибі кете береді. Қазіргі тыңдайтын әндеріміз Алтынбек Қоразбаевтың әні Айша бибі.
жаныңа батады екен арайлы таң аңсаған атар мекен уыз балың бақыттан татар мекен ой татар мекен жатсам дағы тұрсам да сағындырған тек өзіңе тәңірдей табындырған ақ жүзіңді бір көрсем асыл жарам соның үшін болса да жаным құрбан ой жаным құрбан Серік Тұрғынбековтің сөзіне жазылған Алтынбек Қоразбаевтың әні «Туған жерім тамаша». Кең жазира қазақтың жері қандай, аққушып қас қонған көлі қандай, әр ауылға қанша рет барсам дағы асыл еркем алдымнан жолығардай. Атырау мен Алтайым әнмен тартайын, сағындырған сарыарқа барсам саған ай сайын, барсам саған ай сайын. Қасиетті Қаратау, асыл текті Алатау, жасыл желең жетісің, туған жерім тамаша. Туған жерім тамаша. Асқақтаған қазақтың тауы қандай, өтті ұшып бас қонған көлі қандай, тау суынан тамсана татқан адам жан дертінен айырылып айығардай. Атырау мен Алтайым әнмен тартайын, сағындырған сарыарқа барсам саған ай сайын, барсам саған ай сайын. Қасиетті Қаратау, асыл текті Алатау, жасыл желең жетісің, туған жерім тамаша. Туған жерім тамаша. Туған жерден аямай әнімізді, аяласын арманның таңы бізді. Абай Жамбыл Махамбет Құрманғазы әруағы қолдасын бәрімізді. Атырау мен Алтайым әнмен тартайын, сағындырған сарыарқа барсам саған ай сайын, барсам саған ай сайын. Қасиетті Қаратау, асыл текті Алатау, жасыл желең жетісің, туған жерім тамаша. Туған жерім тамаша.
Өнер жолы бұралаң да шұбалаң, одан адаспай соқпақтаба білу керек. Алтынбек Қоразбаев сол қиын соқпақтан сара жол тапқан сазгер болса, оның ұлы Рүстем де осы бұралаң жолды қалаған еді. Әке көрген оқ жонар дегендей, бүгінгі Рүстемнің қадамы қуантарлық. Рүстем қазір Алматы қаласындағы мемлекеттік Құрманғазы атындағы консерваториясының студенті. Сахнаға Рүстем Қоразбаев шақырамыз. Рүстем өзінің ең алғашқы әнін анасына арнаған екен. Қазіргі тыңдайтындарыңыз қазақтың халық ақыны Тұманбай Молдағалиевтің сөзінен жазылған Рүстем Қоразбаевтың әні «Жан ана», орындайтын автор. Өз балаңнан артық бала бар мана, мәз боласың жарай қалсам шаруаңа. Теңізді де кесіп өтіп жетпей ме, жан ботасын сағынғанда аруана. Теңізді де кесіп өтіп жетпей ме, жан ботасын сағынғанда аруана. Аруанасың мен ботаңмын жан анам, сенсіз менің бақ жұлдызым жанама. Сенсіз менің айым туып алдымнан, атым шауып бас бәйгені алама. Сенсіз менің айым туып алдымнан, атым шауып бас бәйгені алама. Анам, анам, жасай берші жан анам, сені сезем мынау барқыт ауадан. Жұлдыздардан сәуле тамса, сол сәуле сенің ғана көкірегіңнен тараған. Жұлдыздардан сәуле тамса, сол сәуле сенің ғана көкірегіңнен тараған. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Рүстем Қоразбаевтың әні «Үлпіл деген үрпиген үкімменен». Жылғыстарын сағынып күттудемін, шұбатылған көз алмай құс жолынан. Бүкіл елім күтуде, бүкіл жерім, шұбатылған көз алмай құс жолынан. Бүкіл елім күтуде, бүкіл жерім, қара торғай қарлығаш тырналарым. Қашан бізге келер жылға барын, қашан қонар зергерлер аққу қаздар, әшекелеп көлдерін жылғаларын.
Қашан қонар зергерлер аққу қаздар, әшекелеп көлдерін жылғаларын. Айлар өтті қолыма қонғанына, еріксіздік басына орнады ма? Тұтқын болып отырмай тордамына, ораласың сен қашан орманыңа. Тұтқын болып отырмай тордамына, ораласың сен қашан орманыңа. Қашан болар тоғайда ән сабағы, ән саладық қашан кеп жан салады. Қашан мынау жайқалып емен терек, жапырақтар жабыла қол соғады. Қашан мынау жайқалып емен терек, жапырақтар жабыла қол соғады. Қол соғады, қол соғады, қол соғады. Әбдірахман Асылбековтің сөзіне жазылған Алтынбек Қоразбаевтың әні «Сағыныш саздары». Жопарысы аңқыған, туған жерді сағындым, әнмен жыры шалқыған, думанды елді сағындым. Ай, Делді сағындым. Жұлдыздары самсыған, түнгі аспанды сағындым. Сәл көрмесе аңсаған, құрдастарды сағындым. Құрдастарды сағындым. Жетелеген мың арман, бала кезді сағындым. Тайға мініп мәз болған, белдерімді сағындым. Белдерімді сағындым. Аққошып қаз қонған, көлдерімді сағындым. Аяулыда қымбатты анамды мен сағындым. Анамды мен сағындым.
кылжыта салыңыз. 10 жасында өнермен жүлде алған Мейрамбекке қол соғайық бәріміз. Өртенген сезімді қалайша өшірем, балауза кезімді қалайша кешірем, қалайша кешірем, кешірем. Алғашқы махаббат жүректі тербейді, мәңгілік бақ құсым қоштасқым келмейді, қоштасқым келмейді. Айтпаған әнімді кімге мен арнаймын, үмітім үзілсе қайтып мен жалғаймын, қайтып мен жалғаймын, жалғаймын. Алғашқы махаббат жүректі тербейді, мәңгілік бақ құсым қоштасқым келмейді, қоштасқым келмейді, қоштасқым келмейді. Бозторғай үнімен бозторғайын шырқап жүрген бозторғай бала Мейрамбек бүгінде боз бала жігіт. Сағым боп сағындырған, дарым боп табындырған Мейрамбек Беспаев Алматы қаласындағы Жүргенов атындағы театр және өнер институтының студенті. Қазіргі тыңдайтындарыңыз Әбдірахман Асылбековтың сөзіне жазылған Алтынбек Қоразбаевтың әні «Ақ моншақты аруым». Еркелігің еліктің Аллағымдай, көркемдігің көлдің көк құрағындай ақ моншақ. Мойныңдағы мөлдіреп моншақтарың көргеннен қандырдай құмарымды ақ моншақ. Мойныңдағы моншағың әдеміген сонша бір, көп жігіттер көз салса сол қолдардан қорғамын. Моншақ таққан тамағың әппақ екен қарағым, алтын таңдай арайлы жалт еткенде жанарым. Моншақтарым маржанбай, лағыл мекен күтіп тұрған алдымдай бағым деген ақ моншақ. Жұлдыздардай жымыңдап аспандағы
әдемеген сонша бір көп жігіттер көз салса соғулардан қорғанмын моншақ таққан тамағың ашық екен қабағың аман есен жүре бер өзің іздеп табамын бүпіл қақ жүрегім тек жақсылық тілегім сол моншақтың орнына оралсай шай білегім Абдрахман Асылбековтың сөзіне жазылған Алтынбек Қоразбаевтың әні «Көзіңнен айналайын». Есекке сәлем айтып бердin. Bizde asla şey var tabii. Şordаңдай шошқашып білінбебең келем содан бері өзіңді ойлап көзіңнен айналайын күлімдеген келем содан бері өзіңді ойлап көзіңнен айналайын күлімдеген Жаным бір жайдап алмай аласұрған жайлауда жаутаңдаған қарақаттай көзіңнен айналайын қарасынан жайлауда жаутаңдаған қарақаттай көзіңнен айналайын қарасынан Қашанғы қырмаса қал бойдақ болам қинамай құшағыңа алшы құрбым көзіңнен айналайын ойнақтаған қинамай құшағыңа алшы құрбым көзіңнен айналайын ойнақтаған Әлемде баға жетпес асылмай барасың бірде сұлуланып көзіңнен айналайын ғашығым-ай барасың бірде сұлуланып көзіңнен айналайын ғашығым-ай ой ай ей көзіңнен айналайын ғашығым-ай көзіңнен айналайын ғашығым Боз тұрғай деп шырылдап жүрген бала бүгін көзіңнен айналайын деп қыздарға қырындап жүр. Алтекеңнің жайдарлы жаны қандай, құшақ жаяр бәріңе жаны қалмай, қазағымның қанынан жаратылған әсерлі де әдемі әні қандай, қара кемпір, қара шал, қара бала, талай жерді әлі де аралары, қара торы жеңгелер сендер дағы әнге айналып жүрмеңдер бара-бара, талмас қанат тынысы тірегі де, басын иген қашанда ұл еліне, әнімен де сөзінің мәнімен де жол табады әйтеуір жүрегіңе. Сахнаға Алтынбек Қоразбаев шақырамыз. Құрметті ағайындар,
Менің бір алматылық құрдасым бар. Замандасым, әріптесім десе де болады. Мына әзіл сүйген қазақ халқы ол жігітті, енді сіздер шетелдемін деп бөлінбей қойыңыздар, сіздер де жақсы танисыздар. Аты Құдайберген, бабасының аты Сұлтанбай. Білесіздер ғана тамашаның тарланы. Сол былай дейді, мына сахнаның жалақы алатын әртістері біздер болсақ дейді, өмірдің нағыз әртістері мына отырған сіздер дейді. Оған сіздер қапаланбаңыздар, өзбекше айтқан кезде өкпелемеңіздер, қазақша айтқан кезде. Өйткені сіздер мына біздер жайлы дейді, сан қилы әңгімелер айтып, неше түрлі өсектер жорып артымызға қоңырау ұрып қоясыздар дейді. Мысалына менің нағашым Тұңғышбайды, Тұңғышбай деп отырғандарыңыздар халық әртісі, кино жұлдызы Тұңғышбай Жаманқұлов. Тұңғышбай сіздер баяғыда өлтіріп тастағансыздар. Тұңғышбай байғұс өліп қапты ғой, тамашаға қатыспай кетті деп жүрсіздер. Ал Тұңғышбай болса аман есен аттай шауып киносына түсіп, спектакліне қатысып жүріп жатыр дейді. Ал ана эстрада жұлдызы Қараторғайда кішкентай қарындасымыз Роза Ырымбаеваны сіздер 5-6 рет үйлендіріп, 5-6 рет қайтып ажырастырып алғансыздар. Ал біз білет Роза Ырымбаеваның жалғыз ғана жары бар, Тасқын деген. Ол да біздің құрдасымыз. Аман есен үйленбей-ақ, ажыраспай-ақ Розасын жетектеп концертін қойып жүріп жатыр дейді. Ал ана менің құрдасым Алтынбек жайлы былай дейсіздер. Алтынбек Қоразбаев өзінің ана Сағындым Алматым деген әнін орысшаға аударып, оны Ресейдің халық әртісі Валентина Толкуноваға үйретіп, немене күлесіздер? Өзі соған үйленіп апты деп жүрсіздер дейді. Ал енді жаңа Мейрамбек жайлы не айтпадыңыздар? Өткенде осыдан бір 10 шақты күн мен келіп осы концертті келісімге келген кезде менен сұрап жатыр, Мейрамбек балаңыз аман есен ба? Оған не болды деп жатыр. Ал енді Мейрамбек баланы көрдіңіздер, аман есен, мінекей қол аяғы балғадай. Қазір Мейрамбек сонау Жүргенов атындағы театр және кино өнер институтының табаны күрек дейді, білдей соның студенті. Мейрамбек 2-3 киноға да түсіп қойды. Жаңағыны орындаған Қоштасым келмейді фильмін мүмкін кинодан көргенде боларсыздар. Мейрамбек өткен жыл тағы да бір Ақ жауын деген киноға тартылған. Ол әлі бітпей жатыр. Мейрамбек биылғы жылы мына бабасының, Жамбыл бабасының 150 жылдық торқалы тойында Жамбыл киносында Байсерке деген күйшінің рөлінде киноға тартылып жатыр. Сол айтпақшы, Мейрамбектен болашағынан, келешегінен зор үміт тосамыз. Мейрамбек осы қара домбыраның арқасында сонау Америка құрама штатына барып қайтқан. Мейрамбек осы қара домбыраның арқасында сонау Жапония жеріне де барып қайтқан. Сол айтпақшы, болашағынан, келешегінен зор үміт тосамыз. Дегенменен жаңа Құдайберген құрдасым айтады, жел тұрмасы шөптің басы қимылдамайды дейді. Осыдан бір 3 жыл бұрын Алматыда бір Өркен деген газет бар. Сол газеттің өз қазақша шығады. Мына Шымкент, Алматы, Жамбыл қалаларына таратылатын газет. Соның ең бірінші бетінен алып, 1 апрель күні орыс ағайындардан үйренген бір күн бар ғой, 1 апрель, никому не вер деп жатамыз ғой. Тура сол күні менің келбетімді келтіріп, жаңа газетке домбырамды қолым ұстатып, астына қара семен былай деп жазып қойыпты. Алтынбек Қоразбаев, Түркия азаматы деп қойыпты. Және оның астына жазған Алтынбек өзінің әндерін Түркияның қазақтарына $100,000 сатып өз сояққа көшіп кетті депті. Ана Валентина Толкунованы өзім бірге алып кетті демегені Құдайға шүкір әйтеуір. Тура сол аптада өзім мына Шымкент қаласында бір кезекте сапарнамада жүргем, Алматыдағы үйіме звондай қойдым. Телефонды кіші қызым көтеріп, "Папа, сіз қаяқтан звондап тұрсыз?" дейді. Мен қызым-ау, мен мына Шымкенттен звондап тұрмын десем, "Папа, Түркияда Шымкент деген қала бар ма екен?" дейді маған. Сөйтсем ана әкесі құрдастың баласы құрдас демекші, Құдайберген құрдасым өзі көріш тұрады маған. Таңертең әлгі газетті киоскадан ала салып 1 апрель күні біздің үйге барыпты жаңағы. Міне, сендердің әкелерің Түркияға кетіп қалған. Сенбесеңдер қараңдар деп бала шағамды улатып, шулатып кетіпті. Ал енді Өркен газеті тіптен қызық қопты дейді. Күндіз түні телефон қоңыраулары түсіп, рас па өтірік па осындай азаматтарымыз долларға сатылып кете барғаныма деп әбден мазасын кетіріпті. Ләждің жоғынан келесі аптада қайтадан оңдама хабарлама берді тағы да. Әзілдің жарасса атаңмен ойна деген, біз Алтекеңмен әзілдеп едік, қалжыңдап едік. Мына дүйім қауымды бір күлкіге қарық қыламыз ба деп едік 1 апрель күні. Күлкі болмай көкжөтел болып шықты. Алтеке кешіріңіз, сізге творчестволық табыс тілейміз деді. Бірақ ел құлағы елу деген әлгі қауесет әңгіме бүткіл Қазақстан емес, сонау шетелдегі жүрген мына сіздерге шейін жеткен шығар деп ойлаймын мен.
Тура сол аптада Наурыз мереке айтыс өтіп атты. О кезде Ленин атындағы сарай болатын, сол сарайда. Мен өзім тиісті орында отырып, айтыс тыңдап отырған. Бір уақытта сахнаға бір-екі азамат шыға келді. Біреуінің қолында домбырасы бар. Мына микрофонға жақындап келіп былай дейді: "Құрметті ағайындар, біз сонау Түркиядан келген қазақтарымыз дейді. Елімізді, жұртымызды, атамекенімізді сағынып келдік. Сол жақта жүргенде ел жұрт сағынғанда өзіміздің бір салатын әніміз бар" деп жаңағы менің сағындым Алматым деген әнімді орындап келіп жатыр. Ол аз болғанда мен орнымнан тұрып жүгіріп барып барлығы екі азаматтың бетінен сүйіп қолына гүл ұсындым. Сөйтсем бүткіл залда отырған 3000 халық ойлапты: "Мына Алтекең кетіп қалған рас екен ғой." Мыналар сонау Алтекеңнің $100,000 гонорарын алып келген шығар деп ойлапты. Немесе ойласа керек, ана ескі ата кесіп салтымызбенен сол күймелетіп, гүмбірлетіп, дүмбірлетіп сол көшіріп кету келген шығар депті. Барып ордыма отыра қоюым екен, бірнеше хаттар түсті жазба түрінде: "Алтеке, келуіңмен" депті біреу. Біреу: "Алтеке, Түркияда қалай екен, мына біздің Қазақстанда қалай екен" деп табан астында бөліне қапты. Тағы біреу тіптен әкемді көзіме таныстырып тұрып хат жазып жіберіпті: "Біз сізді әжептәуір азамат деп, еліне жұртына жаны ашитын біреуіме десек, нағыз оңбаған сатқын предатель екенсің" деп. Қой болмас деп келесі күні Ленинші жас деген газетке барып қайтадан сұхбаттама бердім. Түркияда нем бар еді, менің қолымнан келсе сол Түркияға кетпек түгілі Қытайдағы, Монғолиядағы, Ресейдегі, Өзбекстан, Қарақалпақстандағы өзіміздің тума туыс бауырларымызды, өзіміздің қаракөз туысқандарымызды Қазақстанымыздың кең даласының құшағына сыйдырып, қазақтың санын көбейтіп алмас едім. Түркияда нем бар еді ағайындар, өсек сөзге сенбеңіздер. Демекші, осыдан 2 жыл бұрын тұңғыш рет қазағымыздың құрылтай мереке жиналысын өткізгенбіз. Сол жиналысқа арнап және шетте жүрген 3 миллионға тарта өзіміздің тума туысқандарымызға арнап жазылған ән "Қайт қазақ ата мекенге". Өртенген сен дегенде жан жалын, ахо аюгай, аңсағам алабұртқам сағынған мәңгай. Басыңа күнің туып тұрғаныңда, ахо аюгай, қайтпауың ата жұртқа не қылғаның өгай. Қазақ еліңе, жеріңе, төріңе, қайт қазақ ата бабам мекеніңе өгай. Қазақ еліңе, жеріңе, төріңе, қайт қазақ кіндік кескен мекеніңе өгай. Қауышып бөлінгендер мауқын басып, ахо табысып жатыр бәрі жақындасып өгай. Сені де тозып отыр елің жерің, ахо өгай. Қазағым қапы қалма қайтуғасы өгай. Қайт қазақ еліңе, жеріңе, төріңе, қайт қазақ ата бабаң мекеніңе өгай. Қазақ еліңе, жеріңе, төріңе, қайт қазақ өсіп өнер мекеніңе өгай. Қайт қазақ еліңе, жеріңе, төріңе, қайт қазақ кіндік кескен мекеніңе өгай. Ахо, қайт қазақ. Көп рахмет. Ал енді ағайындар, қайт дегенге бәріңіз жиналып ертең Қазақстанға көшіп барып жүрмеңіздер. Сіздерге ол жерде орындайын деп отқан жоқпыз, бірақ енді жүрегімізде тілегіміз бір, мына өздеріңіз ата бабаларыңыздың жерлеріңіздер, бірақ сізді жібермейтін де шығар бұл жерден. Мына әдемі жерден қай жаққа барасыздар. Ал енді ағайындар, осы жақында ғана Бишкек қаласында мен бір өзімнің концертімді жүргізгем, 31 мамыр күні.
өзім бір конференциям бар, өзі ақын, өзі сатирик, өзі белгілі Қазақстанға телеконференция. Сіздердің туысқандарыңыз, енді айып етпеңіздер, мына 100-ге бөлді деп, елі Қаңлы, мына Бурныйдың Қаңлысы, өзі талантты жігіт еді. Сол былай дейді сахнаға шығып. Мына Қоразбаев ағамызға дейді, Қазақстан Республикасының халық артисі деген атақ берді дейді. Былтыр Манас бабамыздың 1000 жылдық мерейтойына арнап тағдамаған Қырғызстанның еңбегі сіңген деген әртіс атағы берген. Сонда айтып жатыр да, мына Қырғызстан елі дейді, Қоразбаевқа Қырғызстанның еңбегі сіңген әртіс деген атақ берді. Осы кеше ғана дейді, телеграмма алды. Мына Қоразбаев деген бір Қазақстанда бір композитор бар екен, өзі ылғи қараға жазады екен. Қара кемпір, қара шал, қара бала, қара пима. Тағы да қара деген бірдеме жазыпты. Оны енді қазір орындайын деп тұрмын. Біздің еліміздің түсі қара ғой, сол себепті ылғи қараны жазған себептен Қоразбаевқа Африка халқының халық артисі деген атақ береміз жақында. Деп әзілдейді да халықпенен. Сол айтпақшы ағайындар, қазір тағы да өздеріңізге алып келген ән базарлық, ең таза, ең жаңа, ең әдемі деп айтайын өзім туралы. Біздің символымыз қара деген сөз. Қара деген қара қыз. Қандай әдемі сөз. Қара қыз деген жақсы ғой, сары қыз дегеннен гөрі. Осыдан 4 жыл 5 жыл бұрын Ташкент қаласында Дружба театрында көпшілігіңіз болыпсыздар. Мен концертін жүргізіп жатқанда естеріңізге салыңыздар, бір келіншек кішкентай баласын гүл алып сахнаға шықты. Баласы сап-сары екен тіпті. Мен әлгі баланың бетінен сүйдім дағы, келін, мына баланың шашы сап-сары екен деп микрофонға ағай сізге тартқаны ғой дегені бар ма? Енді сары баланы көрсем өзім жақсы көремін шында, бірақ енді қара деген біздің қазақтың символы. Қазір сіздерге алып келген жаңа ән Қара қыз. Бір ауылда бір өсіп бала кезден өзіңе деп гүл теріп дала кезгем қара қыз. Өзегімді өрт қылып жіберді ғой, қарағанда қиылып қара көзбен қара қыз, әдемі қыз дана қыз. Қара қыз, ақылды қыз дана қыз, жақын тартып барадай күннен күнге ағаң шашың қос бұрым өрлетім, өрлетім тобыққа төгілетін қара қыз. Қара қыз деп айтса да жеңгелерім, айдай болып сен маған көрінесің қара қыз, ақылды қыз дана қыз. Жақын тартып барадай күннен күнге ағамыз. Қара деген қасиет бір ұғым ғой, қара қаттай көздерің тұнығым ғой қара қыз. Қара торғай секілді қарындасым, қылығың ғой қара қыз, ақылды қыз дара қыз. Қара қыз, әдемі қыз дана қыз, жақын тартып барадай күннен күнге ағаң кез. Қара қыз, әдемі қыз дара қыз, сарымын сен қарап, бір амалым табар кез.
Көп рахмет. Ал ендеше мен Мейрамбек шақырайын қазір. Мейрамбек екеуміз қосылып бір ән орындап берейік. Құрметті ағайындар, біздің қазағымыздың ұлттық байлығы не десе, мен ойланбастан айтар едім, қазақтың малы деп. Бұл енді өте шындық нәрсе. Қазақ малынан айырылса, онда бүткіл байлығынан айырылған болып саналады. Сол айтпақшы, мына бүткіл Алматыдағы, бүткіл Қазақстанда отырған үлкен ағайындарға, үлкен кісілерге деп айтайын, тақта отырған кісілерге құлақтарын алтын сырға деп жазған бір жаңа ән еді, қазіргі тыңдайтындарыңыз. Әке мен бала, Мейрамбек екеуміз қосып орындаймыз.
өткен жылы мамыр айында мен мына Иран жеріне барып қайтқам. Ондағы баруға ниетім сол жердегі қазақ ағайындармен ұшырасып, солармен ақылдасып, солардың жағдайын, сән салтанатын, тұрмысын көру болатын. Сол жерде біздің қазағымыздың бір асыл азаматы қазір Иран жерінде Қазақстанның елшілігінде елші болып қызмет жасайды. Мырзатай Жолдасбеков деген ағамыз. Сол ағамыз кететін кезінде маған бір өзі ниет артып, Алтеке, бөтен жерге кетіп бара жатырмын. Мына қазақ үшін жаралған адам сияқты едік. Бірақ президентіміз енді сол жаққа бар қызмет жаса дегесін кетіп бара жатырмын деп жылармандай болып кеткен. Барсам көзіне жас алып, елді сағындым, Алтеке, жұртты сағындым деп бір әнді ыңылдап отыр екен. Қазіргі біз орындалатын ән сол ағамыздың әні деп есептеңіздер. Сол ағамыз осы әнді маған аманаттық тапсырды. Алтеке, өзің енді профессионал композиторсың, ар жағын өзің білесің деп. Сол әнді жөндеп, өзінің ағамыздың үйінде бір тоты құс бар екен. Екі тоты құс сайрап кәдімгі тордың ішінде отырады екен. Жаңағы әнді орындаған кезде тоты құстың екеуі де бірде ұйықтап қалды, тура келесі күні. Енді бұл ән сол ағамыздың сағыныш деп түсініңіздер. Мырзатай Жолдасбеков, тоты құс. Алтынмен торың апталған, өзегің толы өкініш, жат жерге келіп жатқанда, сырласым болған тоты құс, мұңдасым болған тоты құс. Кей уақытта болдың сырласым, тотым-ау менің тотым-ау. Бейуақта болдың мұңдасың, біздің де көңіл жетім-ау, біздің де көңіл жетім-ау. Сайрасаң сазың ғаламат, тұрпадың кеттей қосылып, әуенің бойды аралап, егілтер мені тоты құс, егілтер мені тоты құс. Сайрайсың мені ән қылып, тотым-ау менің тотым-ау. Сағыныш деген мәңгілік, тіршілік деген осым-ау, тіршілік деген осым-ау. Сағындым сенде еліңді, түсінем соны тоты құс. Аңсаймын менде елімді, сағыныш деген осы күш, сағыныш деген осы күш. Ұшырсам сені көгіммен, тотым-ау менің тотым-ау. Сәлем айтуған еліме, оларда аңсап отыр-ау, тотым-ау менің тотым-ау. Сәлем айтуған еліме, оларда аңсап отыр-ау, тотым-ау менің тотым-ау. Тотым-ау менің тотым-ау, тотым-ау менің тотым-ау. Ағайындар, менде бір сұрақ кепті. Мейрамбек Інішектен дейді, бұл сұрға ән сұраймыз деп. Мейрамбек
Мейрамбек Бозторғайын осыдан 7-8 жыл бұрын, онда Бозторғайын, ана жаңағы сіздердің туысқандарыңыз Толымбек айтады ғой. Мейрамбек дейді, Бозторғай деп шырылдап жүрген Мейрамбек қазір көзіңнен айналайын деп қыздарға қырындап жүр дейді. Сол айтпақшы, мына Бозторғайдың заманы Мейрамбектің дауысынан өтіп кеткен, Құда қаласа бұны енді артында өсіп келе жатқан Мейрамбектің інілері орындайтын шығар. Бозторғайға кішкентай ғана сәбидің дауысы керек екен. Жаңа осында бір бала маған келіп орындап берді. Сіздердің ауылдан өзі 7-ші класс оқиды екен. 9-10 шамасы бала. Келешегінен зор үміт тосамыз. Сол айтпақшы, Мейрамбекке сіздер өкпелемеңіздер. Концертімізді жүргізген Құрманғазы атындағы мемлекеттік консерваториясының 2-ші курсының ән факультетінің студенті, менің шәкіртім Мейрамкүл Кәріпжанова. Рүстем Қоразбаев, Алмагүл Аманжолова, Мейрамбек. Ал енді ағайындар, бір ауыз сөз. Мына енді біздің осы келуімізге себепкер болып отырған жақында ғана ұлы композиторымыз Шәмші ағамыздың құрметіне соғыстың әруағына бағыштап Жамбыл облыстық Қазақстан Республикасы әкімшілігі международный дейді халықаралық ән конкурс ұйымдастырған. Сол конкурста
осы сіздердің топырағыңыздан өніп шыққан екі азаматты осы жердегі елге жұртқа әйгілі менің досым деп айтайын, ол кісімен достасып та кеттік, бауырым, құрдасым Ағабек фирмасының директоры Ағабек бастап алып келіп, екі бала екеуі де жүлделі орынға ие болып, бүткіл мына таудың бөктерінде жатқан Бостандық ауданының атын бір аспанға лақтырып тастады. Сол айтпақшы, біздігі осындағы ел бар, жұрт бар, сенің туысқандарың бар деп алып келген Ағабек бауырымызға бір рахметін айтып, шапалақтарыңызды бір сағат қойыңыздар. Ал енді сол Ағабек шақырып келіңіздер. Ал енді мына қазақ бауырларымыз бүгінгі концертімізге жиналған бүкіл Бостандық ауданының қыз-жігіттері, осы сіздердің атыңыздан Таңсанау Алматыдан келген осы аттың басын осы Бостандық ауданына бұрған Алтекеңе сіздердің намыңыздан және Ағабек фирмасының атынан бір үлкен рахмет айтқым келіп отыр. Бір рахмет айтып қояйық, шапалақ шалып.